Армысыздар, құрметті көрермендер. Эфирде өзек сала және оның жүргізушісі мен Тұрар Жолмағанбетов. Осыдан 8 жыл бұрын елімізде индустриалдандыру бағдарламасының алғашқы 5 жылдығы қабылданған болатын. Бүгінгі күні сол бағдарламаның екінші 5 жылдығы іске асырылып жатыр. Жалпы бұл бағдарламаның басты мақсаты елімізден шығатын шикізаттан мүмкіндігінше дайын өнім шығару. Осыған орай өңдеу өнеркәсібін дамыту бұл басты мақсат болып табылады. Өңдеу өнеркәсібіндегі ең басты экономикалық сектор бұл металлургия саласы. Бүгін біз металлургия саласымен кеңірек танысатын боламыз. Бұл металлургия саласының өңдеу өнеркәсібіндегі үлесі 45%-ден асты. Жалпы бүгінгі осы металлургия саласы қаншалықты дамып жатыр, сонымен қатар әлемде болып жатқан экономика факторларының әсерін талқылайтын боламыз. Бұл факторларға келетін болсақ, бұл осы металлургиядағы ең басты сауда серіктестеріміз Иран мен Ресей экономикасына қарсы қабылданып жатқан санкциялар. Және сонымен қатар әлемдегі екі алпауыт экономика ақш пен Қытай арасындағы сауда қақтығыстары осы тау-кен металлургияға әсері. Менімен бірге студия спикері таныс болыңыздар, бұл Ернар Саржанов, Қазақстан Республикасы инвестиция және даму министрлігі тау-кен металлургия басқармасының бас сарапшысы. Ернар, студияға қош келдің. Жалпы тау-кен металлургияның роліне келетін болсақ, графикке назар аударайық. Бұл сала еліміздегі жалпы ұлттық өнімнің 6-3% тікелей осы салаға тікелей қатысты екен. Сонымен қатар еліміздегі жалпы экспорттың 23% осы тау-кен металлургия өнімдерін тұрады. Бұл салада 157 мың жұмыс орны, яғни 157 мың жұмысшы еткен, және өнеркәсіптің 23.5% осы тау-кен металлургия саласына тиесілі. Сонымен қатар, Ернар, біз білеміз, еліміздегі 4 басты облыс, бұл Шығыс Қазақстан облысы, Ақтөбе облысы, Павлодар және Қарағанды облысы тікелей осы металлургияның дамуына байланысты облыстар болып табылады. Және ондаған моноқалалар бар. Біз білетін Рудный, Хромтау, Сатпайск, тағы да басқа, Жезқазған, Балқаш болсын. Ендігде, Ернамызда біз білеміз, 2017 жылы металлургия саласын біз 4.5-5% өсіммен қорытындыған болатынбыз. Ендігде мен сізден білгенге отыр, осы үстіміздегі 2018 жылдың 9 айына көрсеткіштер қандай екен? Жақсы, алдымен Тұрар, шақырғандарыңа рахмет. Осы егерде көрсеткішті айтып кетсек, бізде жобалық басқарма шеңберінде үкіметтің алдында салынған. Осы жылдың аяғына дейін 5-9% құру керек жалпы өңдеу өнеркәсібі. Бұл мақсатымыз. Бірақ алайда 9 ай бойында өңдеу өнеркәсібі 5-1% құрған. Оның ішінде тау-кен саласында темір кен өндіруі 107.5% құрды. Бұның себебі Қытай нарығына шыққан ССГПО мекемеміз. Қытай нарығына шығып, біз былтыр экспорт болмаған жағдайда биыл экспорт 1 миллионнан асады, мысалы үшін. Сондықтан бізде темір кен өндіруі өсіп жатыр. Сонымен қатар түсті металл кен өндіруі бізде 2.9% құрды. Бірақ жоспарымыз 106% болған. Оған себептеріміз бұл Қазатомпром өнеркәсібіміз, кәсіпорнымыз төмендетіп жатыр. Ол бүкіл әлемдік динамика. Соның ішінде біздің Шығыс Қазақстанда Қазмырыш өнеркәсібіміз бар. Солардың төмендеуі байланысты. Ал ол Қазмырыш, мен қателеспесем, бұл металлургия саласындағы үлкен үлесі алатын компания, бұлардың төмендеуі не себепті? Ол шынымен де тау-кен металлургияда үлесі үлкен, бірақ ол металлургияға үлесі жақсы. Ал енді егерде түсті металлдарды айтатын болсақ, түсті металлдарда Қазмырыш тек қана 6 миллион тонна руда береді, кен береді. Мысалы үшін оған салыстырсақ, Қазминералс 20 миллион тонна береді, көріңіз бақылай. Сондықтан оның кеніне үлесі төмен. Ал металлургияға 23% береді, Қазмырыш. Егер де металлургия айтатын болса, қара металлургиямыз 103.7% құрды. Оны жоспарымыз бірақ 104.7% болған. Кішкене жетпеген масақтымыз. Жоспардан кішкене 1%-дан төмен. Оның себептеріміз ArcelorMittal-да 3 ай, 4 ай бойын ремонт болған. Екеуі жоспарланған ремонт, біреуі аварийный ремонт болған. Ол енді бәрі қазір, бүгінгі таңда бәрі, ремонттарын бәрі бітуде. Қазіргі таңда металдарымыз өндіріліп жатыр. 100%-ға, былтырдағы мен салыстырғанда 100%-ға дейін өсіміз мүмкін. Енді түсті металлургия айтып кетсек, бізде түсті металлургия 9 ай бойынша 104.7% құрды. Жоспар 104.5% болған. Яғни жоспардан жоғары болып тұр. Жоспардан жоғары болып тұр. Бізде Қазақмыс өнеркәсібіміз егерде маусымда, шілдеде, мамырда егерде ремонттар болады. Ремонттар тамызда бітіп, қазір өндеуі өсіп жатыр. Мыс өндіруіміз өсіп жатыр қазір Қазмырышта.
Қаз көрсіп, осынша. Ал, енді алда 3 ай қалды, сөйме 3 айдан кейін біз осы 2018 жылды қорытындысап болды. Жалпы, бағана сіз айттыңыз, біраз енді жөндеу жұмыстар жүргізіп жатыр екен, ірі кәсіп орындарда. Енді сіздердің ойыңызша, болжам қандай 2018 жылды біз қалай қорытындылаймыз? Тау-кен металлургия бойынша. 2018-нің болжамымыз былай. Ферроқорапта металдарымыз бізде өседі. 102-103 пайызға дейін. Бірақ болады, асилометалл теміртаудағы болады, 100 пайызға дейін ғана келеді. Біз 100 пайызын асыра алмаймыз. Яғни бұл жөндеу жұмыстарына байланысты болып тұрмады келе? Текелей жұмыс жөндеуіне, және жаңа айтып кеткендей, әлемдік экономикалық өзгерістеріне. Соның ішінде америкалық санкциялар, оны қазір кешірек айтсақ, соған байланысты. Жақсы. Янымызда осыдан бір жыл бұрын осы студияда талқылаған кезде металлургияның басты дамудың факторларының себебі бұл мүмкіндігінше еліміздегі жаңа инвестициялық жобаларын іске асыруын айтқан болатынбыз. Сіз сол өткен жылы біраз деген мысал келтірдіңіз. Оның ішіндегі айту керек, қазминералстың өзінің іске қосылуы сонымен қатар өңдеу қуаттылығын толығымен игерілу болып табылды. Ал ендігіде 2018 жылы біз не айта аламыз? Қандай жаңа инвестициялық жобалар іске қосылды? 2018-де сондай бір ірі жобалық инвестиция болған. Бұл Бозшакөл кен орнымыз. Бозшакөл кен орнымыз оның алдында 70 жыл өндірілмеген. Ол технология жоқ болған. Енді ресейдік компания Полиметалл келгенменен осы кен орнын қайтадан өндіріп, қазіргі таңда осы жылдың аяғына дейін 1 миллион тоннадан астам кен. Бұл алтын? Бұл алтын. Бұл тек қана алтын. Жылдың аяғына дейін 3 тонна алтын береді бізге Қазақстанға. Сол жоспарлануда. Келесі жылы 2 миллион тоннаға дейін кен орнымыз болады, және де 10 тонна алтынға дейін. 10 тонна алтын. 10 тонна. Қазір мысал үшін бізде Қазақстанда 74-73 тонна алтын болса, оған дейін тағы да 10 тонна қосылған кезде біз 80 тоннаға дейін шығамыз. Бұл үлкен үлес. Осы полиметалл бойынша 10 тонна алтын дедіңіз, бұл сплав күйіндегі ғой. Мен сұрағым келіп отырған, бізде жаңа іске қосылған афинаж зауытымыз бар Тау-кен алтынға. Осы өндірістің қуаттылығын көбейтуіне әсер бере ма? Яғни алтын елімізде өңделе ма? Алтын елімізде өндіретін болады, бірақ мына жерде бір айтып өту керек. Неге Бозшакөл кен орны, неге 70 жыл технология дамымаған? Неге десе ол жерде мышьяк болған. Мышьяк біздің Қазақстанда экологияның заңымыз бойынша біз оны өндіре алмаймыз. Иә, зиянды. Сондықтан оны мышьяктан алу үшін оны экологияның саяси төмендеуі Қытайда ғана төмендеу бізден қарағанда. Сондықтан соны Қытайдан өндіреді. Сол мышьяк бар алтында. Өндігеннен кейін ресейге барып спав дөргеден жеткізеді. Ресейден келеді Тау-кен алтынымызға келіп, Тау-кен алтынынан таза алтынға дейін келеді. Афинаждалған алтын 3 тоннасы. 10 тонна алтынымыз Қазақстанда қалып, Қазақстанның ұлттық банкіне байланады. Сонымен айта кету керек, бізде осы 2017 қорытынды бойынша біздің алтын өнеркәсібінің өсуіне байланысты бүгін республика әлемдік топ 20 мемлекеттің қатарына кірді 16 орында. Егер де мына қосымша тағы 10 тонна алтын қосылса, яғни көрсеткіш жоғарылайды дейміз өзі. Жақсы, басқа қандай жобалар бар іске қосылатын осы жолы? Қарағанды облысында жақсы жоба іске қосылған, бұл Сарыарқа көпір процессинг деген. Бұл мыс кен орындарын өңдеу, ол 2 миллион мыс кені және 6000 тонна тазылыған мыс болады. Ол үлкен үлес қосады. Қарағанды облысы келесі жылы егерде екінші руда термиялық пешін қосатын болса, қазақ мыс. Оған тағы да 20 мың тонны мыс қосылса, біздің Қарағанды облысы келесі жылы алға шығатын сияқты металлургия бойынша. Сүті металлургия келесі жылы бізде жоспарымыз жоғары деңгейде көтілді. Жақсы. Ал алда бұдан басқа мысалға тек қана 2018 емес, келесі 2019-ға 2020 жылы бір ірі стратегиялық жобалар бар ма іске қосылатын? Ірі стратегиялық жобалар бұрын мысалы естіген шығарсыз, қазір Қызылорда облысында Шалқия басталды. Шалқия жұмыс кен орнын қазір құрылысып жатыр. Және де Сырымбет болат солтүстік Қазақстанда. Бұл енді сондай 2020-2021-ге дейін болады. Иә, ұзақ мерзімді. Ұзақ мерзімді. Және де Ақтоғай, Қазминалстың Ақтоғай 2 деген ГОК болады тағы да. Ол да 25 миллион тонна мыс өндіреді. Сонымен Қазақстандағы кен орындыру бізде өсетін болады. Яғни 2022-2023 жылға дейін бізде көрсеткіштер көтерілетін болады. Ал енді сіз айтқан жобалардың біразы, енді айту бойынша бұл концентрат, руда немесе қандай коммодити, жаңағы Шалқия цинк болсын, бұл мырыш, сонымен Ақтоғай болсын, бұл да жаңағы мыс пен концентраты, яғни катодты мыс. Ал ендігіде дайын өнім бойынша бізде жобалар бар ма? Енді мақсат, индустриалды бағдарламаның мақсаты мүмкіндігінше шикізаттан дайын өнім шығару. Осы бойынша қандай жобалар бар? Осы бойынша мысал үшін бізді айтқан кеткендей
ең басында текенде бағаларын неге төмендеу бұл санкция байланысты деп айтып едім ғой. Мысалы үшін санкция байланыстырған кезде бізде ArcelorMittal Теміртау Иран нарығынан шығып Ресей нарығына қазір мысалы үшін қабілетті келіп жатыр. Енді өндеу айтатын болсақ бізде Ресейден керісінше бізде Ресейдегі мысалы үшін алюминий дөңгелектерін жасайтын кәсіпорын ПИК деген ол енді Қазақстанға келді. Неге десе ол жердегі ресейлік русал шикізаттарын бермей яғни өзіне ғана жұмыс істеп екенінен кейін біз Қазақстанға келіп Қазақстанның Павлодар съезіне келеді. Павлодар съезіндегі мысалы үшін условиялары жақсы көріп тұрмын. Сондықтан мысалы үшін қазіргі сондай бір жақсы көрсеткіш бұл Павлодар облысымыздағы алюминий кластер айтып кету керек. Бұл бізде дайын өндеу болады. Қазіргі таңда алюминий Қазақстанда бізде 1,5 миллион тонна грензум жасайды. Оның 500 мың тоннасы бізде ішкі нарықтамызда өндіріледі, алюминийға дейін тазартылған. Ал миллион тоннасы Русалға барады Ресейге дейін. Енді біздің жоспарымыз 2022 жылға дейін Қазақстан электролиз зауытының үшінші кезектің құрылысының жобасын іске асыру. Егер де оны іске асыратын болсақ, біз Қазақстан ішкі нарығында 500 тонна емес, 1 миллион тонна грензиумды өндіретін боламыз. Яғни шикізатымызды елімізде өндіреміз. Елімізде қалады. Сонда біз қазіргі таңда егер де біз 220 мың тонна алюминий жасасақ, 2022 жылдан бастап біз 500 миллион тонна алюминий жасайтын боламыз. Сонымен бірге алюминий егер де айтып кетсек, қандай тағы дайын өнімдер болатындар. Мысал үшін қазір біздің автономды кластерлік қоры инновационық парк және де металлазис деген Ұлыбритания компанияның бірлесіп ұнтталған алюминий жасалатыр. Мысал үшін бұл жаңағы 3D принтингке қолданатын алюминий ғой? 3D принтингке қолданатын ол жоғары сапалы сондай технологиялар болады. Маусымда өткен Тау-кен металлургия дүниежүзілік Тау-кен конгресінде өткен сол бірінші тауарын көрсеткен ұнтылған алюминий өрі көрсеткен болатынбыз, әлемге таныстырмалы болған. Енді қазіргі таңда СП ашылмақшы, осы қарашаның аяғына дейін бізде СП ашылатын болады. Алюминийді біріккен кәсіпорын, сіз айтып отырсыз, біріккен кәсіпорын сол Павлодар съезінде орналастыратын болады. Көрдіңіз бе? Ол мысалы үшін дайын өнім. Сонымен бірге Павлодарда ол бүкіл факторлар бізге алюминий кластер жасауға мүмкіндік беріп тұр. Сондықтан қазір ол жерде жоспар бойынша тағы да инвест проекттар бар. Ол Кетти Групп компаниясы келеді. Кетти Групп ол уже алюминийлық тараны жұмыс істейді. Алюминий тары жасайды, алюминий столптар жасайды. Көрдіңіз бе? Сондықтан дайын өндеу жоспарымыз бар. Тек қана алюминий емес, титан болсын, мыс болсын. Қазіргі таңда біз мына отандағы жасалған қорғасынды Қазақстанда өндеу көтермекшіміз, мына талдықорғанды аккумулятор шығарғанда, иә, дұрыс айтасыз. Соларға сондай жоспарымыз бар. Оны қазір жоспарын бәріміз кеше ғана мәжілісте отырып соны талқылағанбыз. Осы жоспарымыз бәріміз бүкіл сала бойынша алюминий, мыс, цинк, мырыш сол бойынша бір үлкен не жасау. Яғни базалық түсті металдардың тек қана шикізат емес, соның айналасындағы ірі және шағын өнеркәсіп шығарылатын дайын өнімдер болсын. Соның бәрін бір жол картасына кіргізіп, бұл жол карта бойынша жұмыс ары қарай жеткізу. Жақсы. Ерлан мырза, енді көп жағдайда сіз түсті металлургия бойынша айтып өттіңіз, ендігіде мен қызықтыратын қара металлургия. Осы қара металлургия біздің еліміздің импортындағы үлесі үлкен. Шамамен жылына 3-4 миллиард долларға дейін біз қара металлургияны шығатын дайын өнімді импорттаймыз. Ал енді біздің ішкі өндіріске келетін болса, біз көп жағдайда шикізатқа жақын өнімдер шығарамыз, иә? Сол жағы прокат болсын, тағы да басқа болсын. Бізде көп құбырлар жетіспейді. Бізде көп металл конструкция жетіспейді. Және тағы да басқа өнімдер бар импорттайтын. Осылар бойынша келешекте бізде инвестициялық жобалар қарастырылған ба? Инвестициялық жобалар бар. Алматы қаласында бұл Service Pipes Holdings деген 100 мың тонна құбырлар жасайтын болады. Құбырлар жасайтын болады. Мұнайгаз саласынан алған. Мұнайгаз саласынан соның ішінде. Бұл енді келесі жылға іске асырылу керек. Бұл жобамыз үлкен жоба. Ал жалпы егер де қара металлургия кеткенде сіз шығымды айтып тұрсыз, бізде көбінесе шикізат ретінде кетеді. Егер де 2010-мен салыстырғанда, 2010 жылмен салыстырғанда, біз егер де арматурамыз бізде 80 мың болса, 2017 жылда бізде арматурамыз 680 мың болып тұр. Яғни 8-8 құрбылар оның ішінде өсіп жатыр. Сондықтан сондай жұмыстар Тенарис компаниясы, 2 жыл бұрын Тенарис компаниясы іске қосылған. Ол қандай өнім шығарады Тенарис компаниясы? Оларда құрбыларды шығарады, мұнай газ секторына шығарады оларда.
Жақсы, ендігі келешектегі әлемдік экономика факторларының осы тау-кен металлургияға әсері. Енді соның ішіндегі алғашқы тоқталсам, біз әлемдегі екі алпауыт мемлекет, бұл ақш пен Қытай арасындағы сауда қақтығыстары, енді олар мемлекет өздерге тарифтер енгізіп жатыр саудасына. Былай айтқанда, соның барлығы әлемдік шикізаттарға әсер етіп жатыр, сонымен қатар металдарына. Мысалға графикке назар аударайық, бізде базалық металдар, әлемдік металдардың бағасы, бізде 2017 жылы қарасақ, мысалға алюминий 1990-да 1858 доллар болған, одан кейін 1913, 2027 долларға өскен, 4090-да 2122 доллар болған. Ендігіде 2018 жылға келетін болса, бұл өсім екінші кварталға дейін сақталған. Екінші кварталда бізде 2262 доллар болса алюминий, үшінші кварталдың қорытындысы бойынша 2000 доллар, а енді бесінші қарашаға баға 1959, яғни алюминий құлдырып келе жатыр. Сонымен қатар мыс бағасын қарасақ, дәл солай үстіміздегі жылдың екінші квартал 2090-ның қорытындысы бойынша 6900 болса, үшінші 90-ның қорытындысы бойынша 6200, бүгінгі баға 6239. Қорғасында 2392 доллар болған, 290-да бүгінгі күні 1948. Сонымен қатар мырыш 3104 доллар болса, бүгінгі күні 2550 доллар. Былай айтқанда барлық металдар құлап жатыр бағасы. Сонымен қатар бұған қосымша фактор бұл ақш долларының күшеюінде осыған себеп болып келтіреді әлем бойынша. Ендігіде мен сізге қоятын сұрақ, енді тау-кен металлургия Қазақстан Республикасының көп жылда осы шикізат металдарын шығарды. Бағана алюминия, Қазақстан электролиз зауыты 250 мың тонна алюминия, мысты біз 500 мың тоннадан шығарамыз, қаз минерал болсын, қазақ мыс болсын, қорғасын бағана қазмырыш компаниясы. Сонымен бұл енді менің ойымша біздің жалпы ұлттық экспортқа әсер етеді металлургия саласының. Ендігіде бұл металдар бағасы келешекте қалай болмақ? Не күтеміз? Әрі қарай осы бағаларын құлдырағанын күтеміз ба? Әрине, бұл бүкіл дүниежүзілік нарығына байланысты, бірақ бізді талдауды жүргіземіз. Ал енді сондай бір авторитеттік The Economist and Bloomberg деген жоспарлар, олар болжам жасайды. Олар болжамында да біз бақылаймыз, қараймыз. Сондықтан айтып кеткендей алюминий, мыс қорғасын болсын, бұлардың бағалары мысалы үшін The Economist-тің айтуы бойынша 4090-да 2000-нан 2200-ге көтерілетін болады алюминий бағасы. 200 долларға өсім бар екен. Мысты айтатын болсақ, мыс қазіргі таңда егер айтқандай 5900 доллар болса, бүгінгі таңда 4090-да 6800-ге болады. Бұл The Economist-тің айтуы бойынша. Және қорғасын 1900 доллардан 2300-ге дейін болатын болады. Ал енді Болат айтатын болсақ, Болаты The Economist бойынша кесінше төмендеу жоспарлануда 675-тен 615-ке дейін. Бірақ оның сондайда The Economist сияқты Bloomberg деген болжамы бойынша, оларда, мысал үшін, алюминийді егер де The Economist өсет десе, алюминийді Bloomberg осы қалпында сақталатын дейді. 40 доллардан 2000 қалайтын болады. Мыс өсетін болады. Bloomberg бойынша қорғасын төмендейтін болады. Бізде Bloomberg бойынша. Және де алтын өсетін болады деп жоспарлануда да. Соны кесінше болады өсетін болады деп. Неге The Economist неге де 60 долларға өсетін болады десе, The Bloomberg 200 долларға дейін көтерілетін болады деп жатыр. Сондай болжамда өзіңіз бағалай. Ендігіде Bloomberg-тің болжамы орындалғаны мен үшін өзім үміттемін енді. Бізге де сол жақсы. Бірақ бұл енді айтқандай дүниежүзілік нарығына байланысты. Жақсы, енді келесі фактор бар. Біздің металлургия бойынша басты сауда серіктестеріміз әрине бұл Қытай. Одан кейін Ресей Федерациясы, біз Ресей Федерациясы бағана сіз өзіңіз айттыңыз, глиназиумды, алюминийді біз Русалға жібереміз. Сонымен қатар бізде ірі Соколов Сарыбай комбинаты жылына 400 миллион долларға Магнитогорске өзінің шикізатын жіберді. Сонымен қатар ArcelorMittal Иранға, Иранда бұл бас серіктес болатын біздің қара металлургия бойынша. Ендігіде Ресей Федерациясына 2015 жылдан бастап бас елдері экономикалық санкциялар қабылдап жатыр. Осы жылы маусым айынан бастап, қателеспесем, американдық санкциялар іске қосыла бастады Иран мемлекетіне қарсы. Осы жағдайда отандық тау-кен өнеркәсіп саласына деген әсері қандай болып жатыр? Осы бойынша айтып кетсеңіз. Көз бен қалай. Жаңа мен эфирдің басында айтып кеткен 9 ай қорытындысы бойынша көрсеткіштеріміз бәрі өсуде. Сондықтан қазіргі таңда санкциялар бізге әсер еткен жоқ. Бірақ осы санкциялар әсер еткеннен
біздің кәсіпорындарға бұл туындаған жағдай болған. Бұл біздің асылометр жалап кеткенде Ирандан Иран нарығынан Ресей нарығында үлкейтіп отыр өзінің несін өндіру. Яғни Иранға сауданы былайтында азайтып, керісінше Ресейге көбейтіп жатыр. Ресейге көбейтіп жатыр. Көрдіңіз, оның себебі бұл нарық саясатының құралдарын қолданып, бәсеке қабілеттерін көтеріп, сондай құралдар арқасында бұлар бізде қазір басқа нарықтарға шығып жатыр, көрдіңіз ба қалай? Сондықтан бізге қазіргі таңда осы 9 ай бойынша және де жылдың аяғына дейін бізге ешқандай әсер көтеруде жоқ, ешқандай әсер болмайды. Яғни мүмкіндігінше кәсіпорындар өзінің саудасын немесе өндірісін төмендетпеу үшін барлық мүмкіндікті пайдаланып басқа нарықтарға аударып жатыр дейсіз ғой, тауарларын. Нарықтың саясаты. Жақсы. Ендігіде кішкене тоқталып кетсеңіз, жалпы тікелей осы шикізаттың бағасына тәуелді болып жатыр осы өнімдердің өзгеруі, біз жалпы өндіріс өзгеруі. Әрі қарай келешекте дайын өнім шығару үшін бізде қандай құралды қарастырған мемлекеттен? Мысалы, бүгінгі күні сіз бастаған басқарма қандай жұмыстар атқарып жатыр? Біз қазір қазақстанда көп уақытты инновацияға бөліп жатырмыз. Өткен кезде біз ақшыға барып, Кремний долинасына инновацияны қалай өзгерту, қалай дамыту бойынша семинар өткізгенімізге. Енді керісінше бүгін 90-да бізге ақшының адамдары келіп, 90 айында біздің кәсіпорындарға үйретуіміз болады. Бұл корпоративтік инновацияны қалай дамыту керек. Корпоративтік инновацияны дамытқаннан кейін бізге бәсекелік қабілетті көрсететін болады. Дұрыс қой. Сондықтан бүгін ғана біз мәжіліс өткізгенбіз. Америкадан Rockerspace компаниясынан бастықтар келіп, бізге түсіндірген фонд құру керек, немесе инновацияларды қалай Қазақстанда қалай дамыту керек. Сол жұмыстарды қазір жүргізіп жатырмыз. Біз қазір барлық назарымыз соған аударылған, көрдіңіз ба қалай? Яғни, бұл механизмдер бүгінгі күні іске асырылып жатыр ғой, басқармамен. Бұл 2 ай болды. 2 ай болды қазір. Ақшпенен жұмыс бірге жасалатымыз. Жақсы, Ерназар, уақыт бөліп келгеніңізге рахмет. Біз ендігіде сіз алға қойған жоспарларыңыздың, яғни токиментологиясын жылдың соңында орындалады деген үміттеміз. Рахмет. Құрметті көрермендер, сіздердің бұған Тұрар Жолмағанбетов, сау болыңыздар.